басты ақпараттық арна өзімізді жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей. Армысыздар. Ертең Өзбекстанның Самарқан қаласында түркі мемлекеттер ұйымның алғашқы саммиті басталады. Жиын екі күнге жоспарланған. Оған қатысу үшін ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев 10-11 қарашада Самарқан қаласына жұмыс сапарымен барады. Жиын барысында мемлекеттер басшылары ұйым аясындағы сауда-экономикалық, инвестициялық және мәдени-гуманитарлық ынтымақтастықты одан әрі дамыту перспективаларын қарастырады. Айта кетейік, бұған дейін түркі тілдес мемлекеттердің кеңесі деп аталып келген құрылым былтыр Ыстамбұлда өткен саммитте түркі мемлекеттерінің ұйымына айналған еді. Бүгінде оған Қазақстан, Түркия, Өзбекстан, Әзербайжан және Қырғызстан толық мүше. Түркменстан мен Венгрия бақылаушы саналады. Бауырлас елдер бірлестігінің басты мақсаты өзара сенім мен қауіпсіздікті сақтап, терроризм, сепаратизм және есірткі бизнесіне қарсы тұрып жан-жақты қатынасты дамыту. Саммит барысында мемлекет басшысы қатысушылармен екіжақты кездесулер өткізеді деп жоспарланған. Алдағы жұма күні президенттікке кандидаттар арасында өтетін пікір сайысқа мемлекет басшысының атынан мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов қатысады. Қасым Жомарт Тоқаев өз өкілеттігін жалғастырып жатқандықтан жұмыс кестесі өте тығыз, деді палата спикері Ерлан Қошанов. Сыртқы саясат пен ішкі мәселелер үгіт-насихат жүргізу науқанын күтіп тұрмайтын айта келе, дебатқа штабтың атынан президенттікке кандидат өкілінің қатысуы сайлау заңнамасына қайшы келмейтінін айтты. Президент болу деген ол мемлекеттің бүкіл тағдырына, ішкі және сыртқы саясатына жауап беру, жауапкершілік өте зор. Мен сол президенттің бағдарламасын таныстырам дебатта. Президенттің өкілі ретінде барам. Үміткердің қайсысының мықты, қайсысының осал екенін, әлсіз екенін сайлау ғана анықтай, халық оған бағасын береді. Айта кетейік, бұған дейін пікірсайысқа қатысатын кандидаттардың тізімі бекітілді. Теледебатқа Қарақат Әбден, Нұрлан Әуесбаев, Жигули Дайрабаев, Мирам Қажыкен, Салтанат Тұрсынбекова және Ерлан Қошанов қатысады. Қала әкімдіктерінің жанындағы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялар жер учаскелерін заңсыз беріп жатыр. Мәжіліс депутаты Дания Еспаеваның айтуынша, олар жерді конкурс арқылы бөлу керек. Алайда Елордада соңғы аукцион 3 жыл бұрын өткізілген. Сондай-ақ жауаптылар жер телімдерін жаңа зауыттар мен инновациялық өнім шығаратын компанияларға емес, мейрамхана, сауда орталықтар немесе жанар-жағармай құю станцияларына беріп жатқан белгілі, дейді депутат. Сонымен қатар әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялар мен құрылыс компаниялар арасында жерді пәтерге алмай мастыру тәжірибесі жиіліп кеткен. Кейін ол үйлер мұқтаж адамдарға емес, әкімдіктің қызметкерлеріне бұйырады, деп мәлімдеді Дания Еспаева. Осы орайда мәжіліс депутаттары бұл ұйымдарды әкімдіктерден шығарып, бәсекелі ортаға көшіруді талап етіп отыр. Елордадағы дипломатиялық қалашықтың маңындағы 14 учаскені құрылыс компаниясына берген әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация Атлант тұрғын үй кешенінен 13 пәтер алған. Олардың 8-і сатылып, қалғаны корпорация мен әкімдіктің қызметкерлеріне бұйырды. Жалпы соңғы 5 жылда бөлінген жердің 70%-ne үй салынды. Астананың орталығында бір соттығы 2,4 миллион теңгеге сатылып кеткен 216 жер телімі бар. Өндірістік кәсіпорындарға тек 80 учаске берілген. Біз әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялар мәселесін бұған дейін де көтергенбіз, алайда үкімет тиісті шешімдер қабылдамады. Кейінгі кезде мазмұны бейәдеп сериалдар көбейді. Кейбір кинодағы ерсі көріністер әлеуметтік желілерде желді есіп жүр. Сондай туындылар кинотеатрларға да шыға басады. Депутаттар отандық кино саласы жіті қадағалауға алынуға жетеп есептейді. Министрлік прокатқа шығатын фильмдерге куәлік берерде қоғамдық пікір мен мемлекеттік саясат тұрғысынан талаптың орындалуын күшейтуі тиіс. Депутат Мақпал Тәжмағамбетованың айтуынша, фильмдер мен қойылымдарда сахна әдебиетінің сақталуын бақылауды талап етеді. Оның айтуынша, бұл әрекеттер бір тұтас ұлттың тағдырына, қоғамға, идеологиямызға, тіпті мемлекеттік саясатқа кереғар әсер етіп жатыр. Қазақстан Республикасының кинематография туралы заңының 8-ші бабының 3-ші тармағында 21 жастан бастап жас санаты бар фильмдерді кинозалдарда кешкі сағат 10-нан кейін таңғы сағат 6-ға дейін прокаттауға жол беріледі, деп нақты көрсетілген. Алайда мұндай фильмдер кешкі сағат 6-тан бастап көрсетіліп жүр. Оң-сол нәл танымаған жастар, ата-анасынан кешкі уақытқа сұранып шыққан жасөспірімдер емін еркін көруде. Сонда бұл заңды білмеу ме, әлде көпе көрінеу заңды белден басу ма? Мұндай сорақылыққа кім және не үшін жол беріп отыр? Рухани ұстынымызды қайтсек түгендейміз, деп жүргенде ұрпақты дүбәрі қылатын мұндай насихат жаудан да қауіпті болып тұр.
Бұрынғы индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі Тимур Тоқтабаев ұсталды. Ол лауазымдық өкілеттігін асыра пайдаланды деген күдік келінді. Бас прокуратура индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің лауазымды тұлғаларына қатысты сотқа дейінгі тергеуді бастады. Олар пайдалы қазба кен орындарын берудің заңдылығын бұзған деген күдік бар. Барлауы сылтауы мен аукцион өткізбестен пайдалы қазбалар қоры белгіленген кен орындарын заңсыз бергені анықталды. Әрекеттерін жекелеген кәсіпкерлік субъектілерінің мүддесіне әрекет ете отырып жасаған. Кен орындарын сату бойынша аукциондар өткізілмегендіктен мемлекет ондаған миллиард теңге қаражаттан қағылып отыр. Сот санкциялары мен Тоқтабаевтың және оның жақын туыстарының элиталық жеке үйлері, жер учаскелері, Cadillac Escalade маркалы автокөліктері, Mercedes-Benz 2 BMW X5 Bugatti көлігі тәркіленді. Тергеу жұмыстары жалғасуда. Қызылорда және Арал қалаларында ұйымдасқан қылмыстық топта болған 32 адам ұсталды. Олардың ішінде трансұлттық қылмыстық топ мүшелері бар. Күдіктілер тұрған жерден қару-жарақ, есірткі және түрлі құжаттар табылды. Ұсталғандар қылмыстық топ құрып, оларды қаржыландырды деген үдікке ілініп отыр. Сондай-ақ ұлттық қауіпсіздік комитетінің өкілдері олардың бопсалау және басқа да ауыр қылмысқа қатысы бар болуы мүмкін деп хабарлайды. Түркістан облысында ойынхана кассасынан 1 миллион теңге ақша ұрланған. Түркібас аудандық полиция бөліміне ойынхана қызметкері ақша жоғалған туралы арыз түсірген. Онда таңғы уақытта белгісіз біреудің кассадағы 1 миллион теңгеден астам ақшаны жымқырып кеткен айтылған. Тәртіп сақшылары жедел іздестіру шаралары барысында көрген білгендерден сұрастырып, бейне бақылау камераларының бәрін мұқият қарап шыққан. Нәтижесінде күдіктінің жеке басы мен тұрғылықты мекенжайы анықталды. Ол осы ойынхананың тұрақты келушісі болған, сол күнде ойынханада болған. Таңғы сағат 6:30 шамасында касса да отыратын қыздардың ұйықтағанын пайдаланып, ірі көлемдегі қаражатты жымқырып кеткен. Оңай жолмен келген ақшаны ол өз қажеттілігіне жұмсап үлгеріпті. Жедел уәкілдер мен жергілікті полиция қызметкерлерінің жедел іздестіру жұмыстарының нәтижесінде Р есімді азамат ұсталып, аталған азамат Түлкібас аудандық полиция бөліміне жеткізілді. Қазақстанда тергеу жұмыстары жүргізілді. Петропавл жылу электр орталығында мерт болған 22 жастағы жұмысшы Қызылорда облысының тумасы екен. Ол стройцентр, арсенал, жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде жұмыс істеген. Компания стратегиялық нысанда жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатқан. 5 қараша күні бригада шатырын ауыстырып жатқан. Компания басшыларының айтуынша, оқиғадан кезінде марқұм жұмыс алаңында емес, нөмірі 3 қазандықтың газ құбырларының жанында болыпты. Сол кезде үйілген металл конструкциясы үстіне құлаған, аталған факт бойынша қылмыстық іс қозғалды. Уже оказали материальную помощь семье пострадавшего. Қаза болған марқұмның отбасына материалдық көмек көрсетілді. 22 жастағы азамат бізге Қызылорда облысынан бір ай бұрын жұмыс істеуге келген еді. Үйленбеген. Негізінен барлық қызметкерлер іске кіріспес бұрын қауіпсіздік техникасы бойынша нұсқамадан өтті. Бірақ өкінішке орай жағдай осылай болды. Туған туыстарына қайғырып көңіл айтамыз. Алматыда болған автобус апатынан зардап шеккен 9 адам ауруханада жатыр. Бәрінің де жағдайы орташа тұрақты. Бұл туралы бүгін қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметі хабарлады. Зардап шеккендердің арасында 9 жасар бала бар. Ол жабық бас сүйек ми зақымы, мидың шайқалу диагнозымен балалар жедел медициналық жәрдем орталығының нейрохирургиялық бөлімшесіне жатқызылды. Апат орнына жедел жәрдеммен жеткізілгендер медициналық көмектен кейін тұрғылықты жері бойынша амбулаториялық емге жіберілді. Айта кетейік, 2 қоғамдық көліктің соқтығысуынан 21 адам зардап шекті, бір жаяу жүргінші қаза тапты. Қазір тергеу жүріп жатыр. Адам өліміне әкеп соқтырған жол көлік оқиғасы дерегін тексеріп жатқан Алматы қалалық полиция департаменті анықтау басқармасының мәліметінше, мас маркілі қоғамдық көлігінің жүргізушісі 1987 жылы туған А есімді азамат Абылай хан даңғылымен оңтүстік бағытта келе жатып, Төле би даңғылының қиылысында бағдаршамның тыйым салынған белгісіне өтіп кетіп, Төле би даңғылының бойымен шығыс бағытта келе жатқан Голден Драгон маркілі қоғамдық көлікпен соқтығысқан. Аталған дерек Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345 бабы 3 бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізіліміне тіркелді. Тиісті сараптамалар тағайындалды.
Жалпы өткен тәулікте Алматыда жауын шашын салдарынан 163 жол көлік оқиғасы тіркелді. Бұл туралы қалалық полиция департаменті хабарлап отыр. Мәліметке сәйкес көлік оқиғасынан 48 адам зардап шегіп, бір адам көз жұмды. Алматы полициясы ауа райының нашарлауына байланысты жол қозғалысына қатысушыларды қауіпсіздік шараларын күшейтуге шақырды. Әсіресе көлік жүргізушілер жол ережелерін қатаң сақтауға жеттейді полиция өкілдері. Көлікті қыс мезгіліне алдын ала дайындауда маңызды, бұл жолда қайғылы оқиғалардың алдын алуға септігін тигізеттеді. Ал Қарағандыда соңғы бір тәулікте көктайғақ салдарынан 50 жол көлік оқиғасы болған. Соның салдарынан 17 адам жарақат алған. Қаладағы жоғарғы оқу орындарының бірінің маңында студент жігітті көлік қағып кетті. Ол түрлі дене жарақатымен ауруханаға түскен. Қалааралық жолдарда көктайғақтан зардап шеккендер бар. Қарағанды Қарқаралы арасындағы екі жол апаты тіркеліп отыр. Жарақат алған 61 жастағы жолаушы ауруханада қайтыс болды. Сондай-ақ 62 жастағы жүргізуші оқиға орнында қаза тапты. Тәулік ішінде тек қана облыс орталығында 50 жол көлік оқиғасы тіркеліп, онда 17 адам жарақат алды. Сондай-ақ Қарағанды Қарқаралы тас жолында араға 8 сағат салып 2 жол көлік оқиғасы тіркелді. Ол жерде 2 адам қаза тапты. Ауа райының өзгеруіне байланысты жылдамдықты шектен тыс асырмай, қарапайым жол жүру ережелерін сақтауға шақырады. Риддерде жерлерге, үйлерге берілетін жылу температурасы 57 градусқа көтерілді. Бірнеше күн бұрын кәсіпорында апат болып, температура тиісті 70 градустан 35 градусқа дейін төмендеп кеткен еді. Жағдай біртіндеп түзеле бастады, станциядағы агрегаттардың кейбірі толық ауыстырылды. Өскеменнен барған мамандар тозығы жеткен қазандықтарды жөндеп жатыр. Осы айдың ортасына дейін мекеме қалған 4-5 қазандықтарды ретке келтіріп, толық қуатта жұмыс істеуге көшеміз деп жоспарлап отыр. Ақыштың Калифорния штатындағы Эль-Сегунда қаласында орналасқан Шеврон мұнай өндіру зауытында өрт шықты. Зардап шеккендер жайлы ақпарат түскен жоқ. Компания өкілдері қандай да бір түсініктеме беруден бас тартты. Айта кетейік, зауыттың қуаттылығы күніне 269 мың баррелді құрайды. Компания оңтүстік Калифорния автокөлік жанар жағармайының 20%-мен және реактивті қозғалтқыштарға арналған отынның 40%-мен қамтамасыз етеді. Қазір оқиғаға қатысты тергеу ісі жалғасуда, мамандар өрттің шығу себебін анықтады. Багам аралдарының солтүстік батысы мен Флорида жағалауында Николь тропикалық дауылы жақындап қалды. Синоптиктер жақын арада желдің екпіні күш алатынын хабарлайды. Осыған орай жергілікті билік тұрғындарды барынша сақ болуға шақырады. Әзірге дауылдың жылдамдығы сағатына 15 шақырымды құрайды. Аймақта табиғат апатына дайындық жұмыстары басталды. Халық азық-түлік және ауыз сумен қамданып жатыр. Мамандар қатты желмен бірге су тасқыны басталуы қаупі бар екенін айтады. Непалда жер сілкінді ақпарат көздерінің хабарлауынша 6 адам зілзаладан қаза тапты. Тағы 5 тұрғын түрлі жарақат алған. Табиғат апаты Доти қаласында бірнеше ғимараттың тасталқанын шығарған. Жерасты дүмпуінің қуаты 6,6 балды құрады. Зілзала 350 шақырым қашықтықта орналасқан Үндістанның Нью-Дели қаласында сезілген. Қазір апатты аймақтарда құтқарушылар жұмысын жалғастырып жатыр. Мамандар зардап шеккендер мен мерт болғандардың саны әлі де өсуі мүмкін дейді. Өткен тәулікте биткоин құны 12%-ке құлдырап кетті. Бұл соңғы жылдағы ең төменгі көрсеткіш. Қазір бір биткоин 18 мың доллар төңірегінде тұрады. Бұған Binance биржасы өзінің бәсекелесі FTX-ті сатып алады деген ақпар себеп болған. Осы орайда майнингпен айналысатын компаниялар криптовалюта өндіруге арналған жабдықтарды жаппай сата бастады. Бұл криптовалюта нарығының құлдырауына байланысты шығындарды жабу үшін жасалған қадам деп жазды The Wall Street Journal. Ақш азаматы 2 миллиард долларды тегін олжалады. Осы ұтыс сомасы Powerball тарихындағы ең ірі джекпот ретінде тіркелді.
Асыға алшасынан түскен америкалықтың аты жөн әзірге белгісіз. Ақжолтай билет Лос-Анджелес округінде сатылыпты. Жалпы соңғы 3 айда 40-30 ойыны өткізілген. Алайда содан бері цифрлар дәл табылмай, жүлде қоры қазіргі рекордты санына жетпеген. Жеңімпаз ұтыстың 1 миллиард долларға жуығын бірден немесе 29 жыл бойы бөліп алуына болады. Бұған дейінгі ең ірі сома 1,5 миллиард долларды 2016 жылы 3 адам өзара бөліскен еді. Ұлыбритания астанасында Қазақстанның туристік әлеуеті таныстырылды. Әлемнің түкпір-түкпірінен жиналған қауымға ұлы дала еліне саяхаттаудың артықшылықтары туралы айтылды. Отандық туроператорлар шетелдік әріптестерін іскерлік қарым-қатынас орнатуға шақырды. Тұманды Альбиондағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы сабақтайды. Тұралап қалған туризм саласы пандемиядан кейін қайта қарқын ала бастады. Шектеулер жеңілдетілгелі саяхатқа деген қызығушылық артты. Сол сұранысты қанағаттандыру үшін дүние жүзі бойынша 180 елден 5000-нан астам қатысушы және 150 мыңға жуық көрермен халықаралық туризм көрмесіне жиналды. Әр көрме немесе роудшоу немесе шетелдікке шыққан сайын біз 200-500 туристерді бірден контрактқа аламыз. Бірақ одан басқа, одан әрі бізде имидждің өзін қосу бар. Себебі Қазақстан осында болмаса, басқа елдер бізді білмейді. Ол имидж ғой нәрсе. Екіншіден жаңағы саудаға және инвестицияға, туризм, сауда, инвестиция ол деген бәрі бір-бірімен қатар қадам бар. Көптеген ел үшін туризм индустрия. Ол кіріс әкеліп, халықтың әл-ауқатының жақсаруына көмектеседі. Қазақстанда да туризм ілгері дамып келе жатқан салалардың бірі, және оның әлемдік нарықта ойып тұрып орын алуға мүмкіндігі жеткілікті. Я уверен, что Казахстан... Қазақстанда туризм тұрғысынан шетелдік қонақтарға көрсететін көп дүние бар екендігіне сенімдімін. Бұған қоса бұл сала біздің экономикамыз үшін өте қажет индустрияға айнала алады. Сондықтан менің ойымша, Қазақстанның осындай халықаралық көрмелерге белсенді қатысуы өте маңызды. Басқаларды былай қойғанда британиялық саяхатшылардың елімізге деген қызығушылығы жоғары. Олар Ұлы Жібек жолы бойында орналасқан көне қалаларымыз бен тылсым табиғатымызға ынтызар. Оның үстіне ағылшындардан 30 күнге дейін виза талап етілмейді. Пандемияға дейін 2019 жылы 23 мыңға жуық британиялық Қазақстанға ат басын бұрған екен. Биыл мына коронавирустан ашқан бірінші туристтер осы Великобританиядан болды. Олар, мен ойлаймын, ештеңеден қорықпайды. 12-17 күнге келіп отырды. Алдын ала келгенше олар оқып келеді, көрем деген жерлерін. Сол себептен біз әртүрлі қызықтарымызды көрсетеміз, каньон, парктарды көрсетеміз, Жібек жолының маршруттарын көрсетеміз. Өкілдеріңізбен әңгімелестім. Экрандағы видеоны көріп таң тамаша болдым. Меніңше сіздерде дәстүр, мәдениет, сәулет өнері және табиғат керемет үйлесім тапқан. Мен Қазақстанда болған емеспін. Бірақ 2023 жылы баруды жоспарлап отырмын. Еуропалық турист Қазақстанға табан тірегенде орташа алғанда қалтасынан 1,5 доллар шығарады екен. Мәселен, 100 турист келсе, осындай іс-шараларға жұмсалған шығын салықтың есебінен толық жабылып, жергілікті бюджеттің де, бизнестің де кірісі еселене түседі, дейді мамандар. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. 1 қазаннан бері елімізде 1 миллион 27 мың адам жіті респираторлық вирустық инфекция жұқтырған. Бұл туралы санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитеті хабарлады. Тұмаудың зертханада расталған 865 жағдай тіркелген. Оның ішінде 14 жасқа дейінгі 340-тан астам баланың бойында анықталған. Сондай Қазақстанда тұмауға ұқсас вирустарда таралып жатыр. Зертханалық тексеруге алынған сынаманың 15%-ында риновирус, парагрип, коронавирус, аденовирус тәрізді тағы басқа түрлері анықталды. Қазір халықтың 11%-нен астамы тұмау және жүрвеға қарсы егілген. Осы жылы бюджет қаражатынан Ресейден шығарылатын Гриппол плюс вакцинасының 2 миллион 300 мың дозасы сатып алынды. Вакцина құрамында алдағы маусымдағы вирустарға қарсы штамдар бар. Бұл жалпы республика халқының 12%-ын қамтуға мүмкіндік береді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұсынған көрсеткіші кемінде 10% деп саналады. Абай облысында тозығы жеткен ауыл жолдарына асфальт төселіп жатыр. Үржар ауданында жыл соңына дейін 40 шақырым жол жаңғыртылады. Бұған қазынадан 1 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Жалпы өңірде 10 ауылға апаратын 100 шақырым жолды жөндеу керек. Толығырақ тілшіміз Азамат Қасым тарқатсын.
Аудан орталығының іргесіндегі егін су ауылы жолының жөнде көрмегеніне 30 жылдан асқан. Ойдым-ойдым шыққан 12 шақырым жол елді мекен тұрғындарын әбден әуре сарсанға салды. Қиындық көрді, қаржы бөлінбейді, жылда сұраймыз, қаржы бөлінбей келді. Бірнеше әкімдер өтті, ешқайсынан көмек болмады. Биылғы жылы сол қаржын алдық. Ауылдың енді аңсап келе жатқан, баяғдан осы бір 12 километр жеріміз жөнделсе екен. Бұның бәрі жастардың болашағына ғой. Жолды жергілікті мердігер компания жөндеп жатыр. Ауыл тұрғындарында жұмыспен қамтыды. Елді мекеннің жолына асфальт төсеуге қазынадан 370 миллион теңге бөлінді. Екі сменге жұмыс жасап отырмыз. Таң сағат 7-тен түнгі сағат 12-ке дейін. Ауыр айы жақсы болса, бір аптаның көлемінде келесі аптаның среда күнге дейін бітіреміз деп ойлап отырмыз. Ұзақтығы 12 шақырым. Қазіргі бітіп тұрған аумағы 8-де 600 метр бітіп тұр. Аудан бойынша жергілікті маңызы бар автомобиль жолдарының сапасын, жақсы деген сапасын арттыру мақсатында бүгінгі таңда орташа жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Ағымдағы жылы ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 4 елді мекенге жалпы 20 шақырым жолды құрайтын елді мекен көшелері орташа жөндеу жұмысынан өткізілді. Биыл Үржар ауданында 3 ауылдың 40 шақырым жолына асфальт төселген. Бұған 680 миллион теңге қаражат бөлінді. Жалпы өңірде 100 шақырымға жуық елді мекен жолдарына жөндеу қажет. Азамат Қасымберг, Жобалайұлы, Хабар 24, Абай облысынан. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалықтар.